Чилидің орталық аймағында орман өртеніп, билік төтенше жағдай жариялады. Тілсіз жаудан 40 үй күлге айналып, 200 адам зардап шеккен. Елдің бірнеше провинциясында 70-ден астам өрт ошағы тіркеліп отыр. Жан-жақты шарпыған жалын қазірдің өзінде 63 гектар жерді тып-типыл еткен. Әсіресе О'Хиггинс облысы қатты зардап шегіп жатыр. Ал өрт осы аптаның басында басталған болатын. Бірақ жауын-шашынсыз ыстық күнде тез таралып, қазір едәуір аумақты қамтып үлгерген. Сондықтан президент Мишель Бачелет тілсіз жауды ауыздықтау үшін басқа елдерден көмек сұрап отыр.